Сондай-ақ дәрігерлерге біргеміз қоғамдық қорына жиналған қаржыдан да көмек көрсетіледі. Жалпы бүгінге дейін қорға жиналған қаржы көлемі 14 миллиард теңгеден асады. Оның 8 миллиард теңгесі медициналық маска алуға, әлеуметтік әлсіз топтарын қолдауға және медициналық қызметкерлерге үстемақы төлеуге жұмсалған. Шығындарды тәпсірлеп берсек, 8 миллиард теңгенің 531 миллионы 5 миллион маска сатып алуға аударылды. Ал 7,5 миллиардтан астам теңге қиын жағдайға тап болған 150 мың тұрғынға 50 мың теңгеден үлестірілген. 106 миллион теңге болса, Нұрсұлтан мен Алматыдағы эпидемиямен күресте алғы шепте жүрген дәрігерлерге төлем жасау үшін бөлінді.